Қоғамдық қабылдауға келгендердің қарасы көп, олардың арасында жастар, зейнеткерлер, көп балалы аналар мен ауған соғысының ардагерлері де бар. Солардың бірі үш баланың анасы Гүлназ Исмағұлова. Қаңтар айында жұбайы дертке шалдығып, төсек тартып жатып қалған. Оны емдеп аяғына тұрғызу үшін Гүлназ 6 миллион теңге қаржы кеткенін айтады. Несие алған, қарызды да бастан асады. Ол отағасының аяғына тұрып, науқасынан айығатынына сенімді. Депутаттарға мұңын шаққан ол, қаржылай көмекке мұқтаж. Тегін медициналық көмек біз алып болдық. Уже жаңа портал бойынша жаңа алып болдық. Ол тағы тегін берілмейді бізге. Поликлиника тек просто наблюдение жасайды, келіп қарап кетеді. Бірақ ЛФК массаж ешкім жасамайды о. Ендігі бізге керегі сол жаңа қаржылық медициналық не көмек. Егер де 16 жасаса аяғына тұрады ғой, заниматься ету керек көшім. Ақтөбеліктер қоғамдық қабылдауға түрлі шағым айтып келді. Олар баласын балабақшаға орналастыра алмай жүрген аналар, дипломы бар, жұмысы жоқ жастар, тегін дәрі-дәрмекке мұқтаж жандар мен әділдік үшін күресіп жүргендер. Ал 23 жастағы қала тұрғыны Таңшолпан Төлегенова өзі тұрып жатқан көшеге гүлзар салмақ. Қалалық әкімдік арнайы жер бөліпті, алайда орындық пен жасыл желек қажет, асфальт төсеу керек. Депутаттар көмектеседі, немесе демеушілер табылады деген үмітте. Біз Ақтөбе тұрғындары болып, 8 қыз баламыз, Нокина бойынша да, Нокина даңғылында сквер салайын деп жатырмыз. Бізге акимат уже 40 соток жер берді. Жаңағы спонсорлар бар бізде, Шыңтон центр, торговый дом энергия, сол кісілер бізге көмек беріп жатыр. Біз негізі жүректен, шын ниетімізбен, өзімізден кейін негізі тұрғындар болып, жаңағы сквер парк салу үшін сол. Бүгін 50-ге жоқ өтініш қабылданды. Енді депутаттар мәселені шешуге құзырлы мекемелерге хат жолдамақ. Жанар Датқызы, Сергей Калашников, Тәулік.